Ассаламу алейкум, ардақтағы интікелі эфирді ақпара студияда Шерхан Шамбулова. Павлодар облысының Железинка ауданында аға тергеуші аудандық прокуратураның дәлізінде өзін өзі атқан. Полиция департаментінің мәліметінше оқиға 23 мамыр күні кешкі 6-лар шамасында болған. Тергеуші табелді қарудан өзінің оң жақ иығын жарақаттаған. Қазір ол ауруханада жатыр. Сотрудник полиции был госпитализирован в больницу. Аға тергеушіге операция жасалды. Қазір жағдай жақсы. Денсаулығына қауіп жоқ. Осы оқиғаға қатысты тергеу амалдары басталды. Алматы облысының көпқабатты тұрғын үйдің төбесінде ойнап жүрген жасөспірім құлап кетіп көз жұмды. Қайғылы оқиға кеше кешкілік болған. Көршілердің айтуынша, үш бала Нұрия тұрғын үй кешенінің төбесінде ойнап жүрген. Тоғыз қабатты екі үйдің ортасы қуыс болған. 11 жастағы бала байқаусызда сол қуыстан құлап кеткен. Алған жарақаттарынан бала сол жерде қаза тапты. 2009 жылы туылған бала үлкендердің қарауынсыз қалып, тоғыз қабатты тұрғын үйдің төбесінде балалармен ойнап жүріп, абайсызда екі қабырғаның арасына құлап кетті. Алған жарақаттарының салдарынан бала оқиға орнында көз жұмды. Қызылордада 4-ші сынып оқушысы қала іргесіндегі каналға батып кетті. Атасымен бірге мал бағуға шыққан жасөспірім үлкеннің көзін ала бере суға шомылған. Төлдерді қайырып келген атасы немересін каналдан шығарып алғанмен өмірін арашалап үлгермеді. Жалпы жыл басынан бері аймақта 12 адам суға кетті. Соның 8-і бала. Қазгидрометтің хабарлауынша, бүгін 25 мамыр күні Қызылорда облысы бойынша 40 градусқа дейін ыстық болады. Судан абай болыңыздар, әсіресе кішкентай балдарды қараусыз, аталар қалдырмаса. Павлодарда абай ескерткішін қорлаған бұзақы сот үкімімен қамауға алынды. Естеріңізге сала кетейік, облыс әкімшілігінің алдында тұрған ескерткішке 21 жастағы жігіт жұмыртқа лақтырып дәретхана қағазын шайып кеткен. Полиция ұстағаннан кейін ол өзінің мас болғанын айтып ақталуға тырысты. Ластаған ескерткішті тазалап халықтан кешірім сұрады. Суд, учитывая, что данное лицо неоднократно привлекалось к административной ответственности. Сот айыпталушының бұған дейін бірнеше мәрте заң бұзушылық әрекетке барғанын, оның ішінде ішімдік ішіп ұсталған, жол көлік апаты орнынан қашып кеткен сияқты деректерді ескеріп, 7 тәулікке тар қамаққа жабу жөнінде шешім қабылдады. Үкім әзірге заңды күшіне енген жоқ. Хабарымызды мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сайлау туралы заңға қол қойды. Құжатқа сәйкес аудандық деңгейдегі қалалардың, ауылдардың, кенттердің және ауылдық округтердің әкімдерін тікелей сайлау енгізіледі. Яғни оларды халық сайлайды. Сонымен қатар саяси партиялардың парламент пен мәслихатқа өтуіне қойылған 7% шек 5%-ға дейін төмендетілді. Тағы бір жаңашылдық, енді сайлау бюллетеніне барлығына қарсымын деген баған енгізіледі. Бұл өзгерістер еліміздің саяси өміріне, жалпы халықтың саяси белсенділігіне, елімізде жасалып жатқан саяси реформалардың тағы бір үлкен қадамы болып келеді. Ауыл әкімдерінің сайланбалылығы бұл Қазақстандағы алғашқы қадам. Негізі Орталық Азия мемлекеттерінің өзінде ондай ерекшеліктер жоқ. Елімізде несие тарихын сақтау мерзімі 10 жылдан 5 жылға қысқарды. Президент банктік, микроқаржылық және коллекторлық қызметті реттеу туралы заңға қол қойды. Құжатқа сәйкес коллектор борышкермен сөйлесу кезінде аудио бейне жазбаға міндеттеледі. Бұл агенттік тарапынан дөрекілік пен заң бұзушылықты болдырмауға ықпал етпек. Сондай-ақ коллекторлық қызметте тіркелмеген телефон арқылы борышкерлермен сөйлесуге тыйым салынады. Елімізде маусым қыркүйек айларында 95 мың адамға дейін коронавируспен ауруы мүмкін. Бүгін үкімет отырысына денсаулық сақтау министрі елдегі эпидахуалды баяндап, індетке қатысты болжамдарын айтты. Толырақ тікелей байланысқа шыққан тілшіміз баяндасын. Қайырлы күн, Досжан. Сонымен Алексей Цойдың болжамы қандай? Қайырлы күн, Шерхан. Денсаулық сақтау министрі үш түрлі болжам жасап отыр. Оның қайсысы орындалатыны азаматтардың екпе салдыруына байланысты дейді. Егер вакцина тиімділігі 60% болса, онда маусым қыркүйек айларында 95 мың адамға дейін вирусқа шалдығуы мүмкін. Ал тиімділік 80% болса 69 мың, тиімділік 95% болса 61 мың адамға дейін коронавируспен ауруы мүмкін. Сондықтан министр екпе жұмыстарын қазіргіден де арттыру керек дейді. Ал қазір эпидахуал тұрақты, вирус жұқтырғандар осы айда 20% азайған. Сондай-ақ министр мутацияланған COVID жайлы айтты. Біз жаңа мутацияларды анықтау мақсатында республика аумағында таралып жатқан коронавирустың штамдарына генетикалық зерттеулерді тұрақты жүргізіп отырамыз. Мәселен, осы жылдың сәуір айында анықталған үлгілерді зерттеу кезінде британдық штам анықталды. Ал республика аумағында үнді штамының айналымда болуы анықталған жоқ. Ал екпе алғандар саны 2 миллионнан асты. Министр вакцина жеткілікті, жақында тағы қосымша доза жеткізіледі деді.
Премьер-министр болса, екпеуге қатысты үгіт-насихат жұмыстарын жандандырып, ашық қосымшасын вакцина паспортымен жедел интеграциялауды тапсырды. Шерхан. Рахмет, Тушан, жалғастырамыз. Қостанай облысында коронавирус індеті қайта өршіп барады. Мысалы, алдыңғы аптада 186 адамнан вирус анықталса, соңғы аптада 256 адам жұқтырған. Осылайша вирустың таралуы бір жетіде 37%-ға өсті. Аймақ басшысы жағдай күрделенсе, карантиндік шектеулер күшеюі мүмкін екенін айтты. Шымкентте карантин талаптарына бағынбаған мейрамхана жұмысына тыйым салынды. Абай ауданы аумағында орналасқан кәсіпкерлік нысан санитарлық нормаларды ескермеген. Оның үстіне белгіленген уақыттан тыс кезде де келушілерге қызмет көрсеткен. Мейрамхана әкімшісі заңсыз әрекеті үшін әкімшілік жазаға тартылады. Елде эпидахуал түзеліп келеді. Вирустың таралуы бойынша еліміз сары деңгейде тұр. Өйткені қазір 5 өңірде ғана жағдай күрделі. 6 облыста орташа алқалған өңірлер жасыл аймақта. Індетке шалдыққандар санының күндік көрсеткіші де азайды. Кеше 1558 адамның вирус жұқтырғаны анықталды. Ал вирустық белгілері бар пневмонияға 10 адам шалдыққан. Коронавирус пен пневмониядан бір күнде 24 адам қайтыс болды. Вирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін салдырғандар саны 2 миллионнан асты. Қарағанды облысында ашық жобасына қатысатын әлеуметтік кәсіпкерлік нысандардың қызметін шектеу талаптары өзгерді. Банкет залдарына таңертеңгі 7:00-ден түнгі 2:00-ге дейін орынның 50% ғана қамтып жұмыс істеуіне рұқсат етілді. Мейрамханаларда, дәмханаларға да осы талап бірдей. Сондай-ақ бильярд, компьютерлік боулинг клубтарда күндізгі 12-ден түнгі 2-ге дейін жұмыс істейді. Оларда іштегі орынның толуы 30%-тен аспауы керек. Адамдар жаппай қатысатын той, басқа да жиындарға әлі де болса тыйым салынған. Көрермендермен спорттық іс-шаралар 20% толған кезде өткізіледі. Алатауда базарлар санитарлық дезинфекциялық талаптарды сақтай отырып, кешкі 7-ге дейін сауда ойын-сауық орындары 22:00-ге дейін ашық. Демалыс күндері жұмыс істеуге рұқсат жоқ. Болашақта әлемде коронавирустан да қауіпті пандемия басталуы мүмкін. Бұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Адханом Гебрейесус Женевада 74-ші рет ашылған бүкіләлемдік денсаулық сақтау ассамблеясында мәлімдеді. Оның сөзінше планета тағы бір ғаламдық індетке әлем елдері ынтымақтастықтан ақпарат, ресурс және технология алмасудан бас тартқанда душар болады. Дегенмен бірқатар сарапшылардың пікірінше жаңа пандемия туралы нақты болжам айту қиын. Гебрейесус вакцина таратудағы теңсіздікті қатаң сынап, бүгінде екпелердің 75% бақуатты 10 елде ғана салынған атап өтті. Оның ойынша жыл соңына дейін әр мемлекеттің кемде 30% тұрғыны вакциналануы керек. Ал Еуропадағының лидерлері Беларуське санкциялар жариялауға келісті. Олардың ішінде экономикалық шектеулері де бар. Бұған қоса посткеңестік республиканың үстінен ұшпау және Беларусь ұшақтарының одақтың әуе кеңістігіне кіргізбеу туралы ұсыныстарды айтылып отыр. Мұндай мәлімдемені Еуропа кеңесінің төрағасы Шарль Мишель мен Еурокомиссия президенті Урсула фон дер Ляйен Брюссельде 27 ел өкілдерінің кездесуінен кейін жасады. Еуропадағы президент Александр Лукашенко үкіметін Афинадан Литваға ұшқан лайн Минске мәжбүрлеп қондырып, журналист Роман Протасевичті тұтқындаған үшін жазаламақ. Ал тілшінің кеше видеосы жарияланды, онда ол денсаулығының жақсы екенін айтып отыр. Сондай-ақ былтыр Минскте жаппай тәртіпсіздіктер ұйымдастыруға қатысқан мойындағаны айтылған. Әлемді дүрбелеңге салған індет білім саласын дайналып өтпеді. Мәселен, қашықтан оқу балалардың оқу үлгерімде кесірін тигізді, дейді ата-аналар. Үлкен ұлыма әсер етті. Сабағы бұрын 4-5 болатын еді. Қазір мысалы 3-ке түсті. Оған көндік, мен мысалы оған ол үшін баланы ұрсып, ұрып жаңағыдай сенің сабағың төмендеп кетті деп оны кінәлауға ешқандай хақым жоқ. Себебі жағдай осындай болғаннан кейін балаға да түсіністікпен қарау керек. Олқылықтың орнын толтыру үшін министрлік жазғы мектеп жобасын ұйымдастырып отыр. Олар да білім саласының төмендегін жасырмайды. Қосымша оқу ертеңнен басталады. Сапада бізде мәселелер бар. Қашықтан оқыту жүйесіндегі олқылықтарды жою бойынша жұмыс істеп жатырмыз. 26 мамырдан бастап жазғы мектеп атты жоба 19 маусымға дейін жүреді. Әзірге айтарымыз осы. Редакциямызға ұсынар ақпаратыңыз болса, экранда көрсетілген номерге хабарласуыңызға болады. Келесі ақпарат 17:00-де.